Atamekin өнер ордасында суретші, ақын, сазгер Ерсайын Жапақтың дербес көрмесі өтті. Суретшінің бұл туған еліндегі алғашқы көрмесі. Шараның мақсаты халқымыздың ғасырдан ғасырға жалғасып келе жатырған салт-дәстүрін бейнелеу өнері арқылы дәріптеу. Ақжайықтың туған жерім, өскен жерім мына Ұялы ауылы, бұрынғы ескі совхозы, Бөкей ордасы. Сол жерде мектеп бітірдім, сол жерде түледім. Содан ашпағаныма, Орал қаласында ашпағаныма, сол 27 жылдың ішінде алғашқы көрмем осы ашып отқан. Енді сол бүгін осы Орал қаласына 39 картинамды әкеліп отырмын. Сосын Мамыражай шақ деп атап отырмын да. Өткені бұрынғы кітаптарының бәрінің аты Мамыражай бояулар, Мамыражай бояу дейтін өстіктер аштым. Ылғи Мамыражай деп атаймын да. Суретші өз туындыларымен тек елімізде ғана емес, шет елдерде де аралап жүр. Алғаш рет халықаралық көрмесі Португалияның Лиссабон қаласында 1998 жылы өтсе, 2008 жылы Литвада, 2020 жылы түрік елінің Никосия қалаларында болған. Көп суреттермен салыстырғанда, енді классиктермен салыстырмайын, импрессионистермен салыстырғанда, бұл импрессионистердің бір саласы деп ойлаймын, жолы деп ойлаймын. Өзінің қолтаңбасы бар, өзінің колориті бар, өзінің композициясы бар, сонымен қатар ұлттық бір үлкен ауырысы бар картиналарда. Жұмыстары жалпы примитивизм дейді, сондай бағытта, сондай стильде сондай бағытта жасалған жұмыстар. Бұл пәк адалдық, бір аңғалдық дейміз ба, сондай сәбилер болады ғой, соның жүрегінен жарып шыққан таза адамның жұмысы. Ештеңеге өмірдің несіне ұрынбаған таза бейкүнә өнер. Ерсайын Жапақтың бұған дейін Мамыражай бояулар атты кітабы жарық көрген болатын. Суретші бүгінгі көрмесіне 39 туындысын әкеліп отырым. Осы кезге дейін жалпы саны 25 көрмеге қатысқан.